Данчо, Данчо, жаңа Дарын деген осы кісі ма? Не, дәке, бір жұмыс бар еді. Иә, айтып отыр, көрдім деп. Қазір менде қол тимей жатыр, мынаны бітіріп тастаймыз, сосын келемін. Қазір жүре алмайсыз ба? Мына бітіріп тастау бастадық қой, аяғын бітіріп тастау. Бірақ жұмыс кішкене ауырлау. Өзім бітіремін. Қашпайсыз ба жұмыстан? Жоқ. И 1-2 сағат қой, бірақ зато 30-40 мың теңге береміз, братан. Барып барып кеше бітіріп аласың, барып кете. Бізде анау апалкілер ғой, солардың бәрін сыртқа шығарып тастап, қораны жан жағын бір тазалап берсеңіз, сосын бәрін алып мына сыртқа шығарып тастау керек. Қашта андай шай ма бірден алып келейін ба? Жоқ, қазір. Бұл ағамыздың мүгедектігі бар, кішкене басында ауытқу бар, бірақ 1000 теңгеге де, 500 теңгеге де, 2000 теңгеге де жұмыс істеп кете береді. Ауылдың ең ақкөңіл адамы ғой. 3 бала шағасы бар. Бүгін квартирадан қуып жатыр бұл кісіні. Шығыңдар, шығыңдар деп, сонда да еңбек етіп жүр. Әйелі не жұмыс істейді? Дворник қой. Неше бала шаға бар? 3 қызым. Жаңа айтып отыр еді, квартирадан қуып жатыр ма, не істеп жатыр? Иә, иә. Не істеп жатыр? Үй сатып алды ғой. Басқалар, басқа адам. Соны уақыты берді. Шығыңдар, шығыңдар деп. Айтпайсың ба, мен бала шағам бар емес пе деп? Уақыты берді ғой, бар еді. Бір адамның өзінің бір жүректерінде бір арманы болады ғой, білесің бе? Сен арманың қандай? Осы үйім болып, нормал жұмысым болса. Бауырым, тез-тез бітіріп тастайық, ә? Дарын, не істейік та? Үйің қайда сен? Сол үйіңе барайық та ше? Анау заттарыңды алып, мына машинамен как раз жаңа квартираның ақшасын беріп кете салайын деп. Мына жер ма? Жаңа мен Дарынға жұмыс істетіп жатқан жігітпін ғой, ә. Осы ақшасын төлеп бере салайын деп жатырмын да, жұмысын үшін лучше квартираға бергенше квартирасын төлей салмаймыз ба сразу, иә? Бір айдікін ба? Иә? Иә, иә. Айына неше деп отырсыздар? 40 жарай ма? Жоқ, брат, бітсе 40 не емес, 35-ке бере беріңіздер. Әрекет қор үй бермейтін сияқты, пока әлі бұларға отказ берген сияқты кісілерге. Апа, енді не қарекет қор 3-4 ай деп жатыр дейді ма? Бермейтін болып жатқан сияқты ол. Жоқ, енді 3-4 айда күтпейді бұл кісілер. 3-4 айда күтпейді, 5-6 күнде күтпейді. Дәл бүгін осы квартира негізі сіздердің үйлеріңіз. Мынау қарекет қорының кезекті баспанасы, сіздердің үйлеріңіз мынау негізі. Көктен де адам құлайды, жерден де адам құлайды, жоқшылық тазынайды, тоқшылық тазынайды, қайсы бірі? Енді үйлі болдыңыз. Енді кім квартирадан шығарып жібереді, кім квартирадан бізді қуып жібереді екен деп қорықпайсыздар. Енді өздеріңіз үйлеріңіз осы. Қайсы бірі болса да ұмыт. Қандай жұмыс айтсаңыз істеймін. Жоқ, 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 керек емес, болды, жұмыс істемейсіз. Мен вообще